Таразда жұмысшылар жалақы жырын жырлап тағы да бас көтерді. Бұл жолы темір жолшылар талаптарын ортаға тастады. 200-ге тарта маман цехтағы жұмысты тастап, ашынғаннан өре түрегелді. Айлық шайлыққа жетпейді, не сыйақы өспейді деп жырларман. Ал 13 жылдан бері филиалды басқарған басшыға деген қызметкерлердің өкпесі тіптен қара қазан. Аймақтағы тілші Нұрлан Асқар анық қанығын ашып айтсын. Жалақы жан бағуға жетпейді деген жұмысшылар бүгін цех ішінде осылай жаяулатып ұрандатты. Шойын көлікті жөндейтін мамандар шағымы шаш етектен. Айлықты 100% көтерсін. Тарифтің ставканы 100% көтерсін. Бір айға осындай план. Біз оны артығымен орындап жатырмыз. Жұмысымызға қарай айлығымызда жақсы төленсін. Мамандар жылма-жыл берер сыйақы 26000 аспай келеді дейді. Қымбатшылық қысқан кезде 70000 теңгемен жан бағуға бола ма деп жыларман. Тіпті 45 жыл қалтқысыз қызмет қылған ардагердің айлығы қазір небәрі 110000 теңге ғана. Бойы айына 380000 емес, 350000 теңге алаш, мен мынаны қонып тұрып жұмыс істеймін. Қамқор локомотив депосының басшылығы болса, көктемде жалақыны көтереміз деп уәде беріпті. Төлемнің төмендігінен бөлек, цехқа қажетті ұсақ түйек заттарды өзіміз түгендеп шашадық дейді. Социальный проблема шешу керек. Мына киіміміз, мынаны киіп келдім. Базынасы көп жұмысшылар басшылықтың бізге өкпесі болмауы тиіс деп сұрайды. Өткені қызметкер кеңестік кезеңнен келе жатқан мынандай ескі құсқы техниканы жөндеп әлек. Мәселен, мына электровоздың жасалған жылы 1979, демек мерзімі 43 жылға жеткен. Депода қазір жыл сайын 600-ден астам электровоз жөнделеді. Жұмысшылар мұнда цех қондырғылар да ескіріп бітті деп отыр. Тіпті жонғыш білдектің өзі сонау 1953 жылдан бері тұр. Ал депо директоры айлық өсіру менің қолымда емес дейді. Атқамінелер Астанада болған соң талап тілектің тізімін сонда жіберейік дегенді айтты. Инициативная группа Соляндарына 5-6 адам, 10 адам болсын. Алайда шойын көлікті шашып құраған мамандар бұл ұсынысқа құп демет. Жалақы жоғарылап 230-нан аспаса жұмысқа шықпаймыз деп бегініп отыр. Жаңа инициативный группа 10 адам керек емес. Барыңдар да өздерің сөйлесіңдер. Жазатын хат өздерің жазыңдар. Қызығы басшы депода орташа жалақы қазір 234000 деп қайырды. Енді келесі жылы көтеріледі айлық. Нақты он қанша процентке қазір акционерлермен оны шешеді. Сон бәрін жинап қайтадан сөйлесіп, бәрін ретіне келтіреміз, түсіндіріп айтамыз. Жөндеу цехінде қазір жұмыс тоқтады. Бас қаладан комиссия келіп, мәселелер қайта қаралмақ. Айта кетейік, Қамқор локомотив серіктестігі Қазақстан темір жолы компаниясынан тапсырыс қабылдайды. Елде бас аяғы 11 филиалы бар. Нұрлан Асқар, Жанболат Андабаев, атамекен бизнес, Тараздан.